1970 жылы қазақ халқы кезекті рет үлкен трагедия жамылды. Қайсар қазақтың тағы бір елім, жерім деп өткен ұлы дүниеден озды. 58 жасында жалғаннан өткен осы батыр, кейбіреулер 100 жылда жасай алмаған істерді жасап үлгерген еді. Тірі болса, одан да көп шаруа бітірер еді ғой. Алайда өмірінің шарықтап тұрған кезінде дәм тұзы таусылды. Ең өкініштісі, осы батыр қайтыс болғаннан кейін де оның қазақ ұлтшылы болғанын Мәскеу ұмытпады. Сондықтан да Кремль қазақтың осы қайсар ұлының денесін Кенсайға жерлеуге тыйым салды. Ал кейін оның есімін Алматы көшелерінің біреуіне беру ұсынылғанда, Мәскеу бұны да рұқсат етпеді. Армысыздар, ардақты ағайын. Бүгінгі менің бейнеролигім Қонаев командасының жарық жұлдызы болған. Сен өзіңді кім деп санайсың деп қойылған сұраққа мен қазақ халқының ұлымын деп жауап берген керемет тұлға жайында болмақ. Қазіргі тәуелсіз Қазақстанда қазақтардың өзін қазақша сөйлете алмай жүрген жайымыз бар. Қазақтың өзіне қазақтың тарихы керек емес болып, ұлттық мәдениет жоғалып бара жатыр десек те болады. Ал осы адам болса, сонау қылышынан қан тамып тұрған Кеңес одағының өзінде қазақ тілі мен мәдениетін дәріптеп, өзге ұлт өкілдерінің өзін қазаққа тамсандырды. Мысалы, 20 ғасырдың керемет режиссері Наталья Сац өзінің «Новеллы моей жизни» деген кітабында былай деп жазады: «Я поговорила с этим человеком 15 минут и после этого полюбила сразу всех казахов». Кеңес одағының тағы бір керемет жазушысы Юрий Казаков 1967 жылы былай деп жазады: «Пообщавшись с этим действительно культурным человеком, даже жалею, что я не казах». Бұл керемет адамның есімі Ильяс Омарұлы Омаров. Ильяс Омаров 1913 жылы Торғай облысында дүниеге келді. Арғы атасы жоңғарлармен жан беріп жан алысқан заманның қаһарманы, Қарабалуан атанған Арғын Жанұзақ батыр. Одан бергі атасы Кенесары ханның қасында болып, ханның басты кеңесшілерінің біріне айналған Арғын Жазы би. Алайда Ильяс Омаровтың өмірі басынан бастап оңай болмады. Туа салысымен әкесінен, 7 жасында анасынан айырылған Ильяс жетімдіктің дәмін ерте сезеді. Оған қоса билікке большевиктер келіп, Ильястың барлық туыстары қазақтың байлары деп қудаланып, кішкентай Ильяс тек ағасы Сұлтанғали жасап берген анықтама арқылы ғана аман қалды. Бұл баланың әкесі кедей болған деген осы анықтама арқылы Ильясты Казкоммуна балалар үйіне орналастырады. Бір күні осы Казкоммуна мектебіне атақты Бейімбет Майлин келе қалады. Жас өспірімдермен кездесіп әңгімелесу барысында оның назары өзінің даралығымен, терең ойшылдығымен ерекшеленіп тұрған Ильясқа түседі. Мына бала болайын деп тұр екен деп ішінен ойлаған Бейімбет жас Ильясты шақырып алып онымен ұзақ әңгімелесіп, мектепті аяқтағаннан кейін міндетті түрде оқуыңды жалғастыр айналайын деп батасын береді. Алматыға орала салысымен Бейімбет Майлин жас Ильястың тағдырына тікелей араласып, оны өз назарында ұстап отырады. Кейін Бейімбет Ильясқа жолдама беріп, Ташкендегі Орта Азиялық институтына оқуға түсіреді. 1933 жылы институтты бітірген Ильяс Омаров сол баяғы Бейімбет Майлиннің көмегімен Кеңестік Қазақстанның астанасы болған Қызылорда қаласындағы сауда техникумының директоры болып тағайындалады. Алайда Ильяс Омаровтың басшылық лауазымы ұзаққа бармады. Себебі техникумға келе салысымен Ильяс ең бірінші осы оқу орнына чиновниктер мен большевиктердің балаларын емес, көшеде қаңғып жүрген қазақ жетімдерін орналастыруға тырысты. Әрине, мұндай әрекеттер жергілікті билікке ұнамады. Көп ұзамай сылтау да табылды. Сен халық жауы, патша кезінде бірінші дәрежелі көпес болған татардың қызы Гүлшатқа үйленіп, кеңес билігіне нұқсан келтірдің. Не ажырас, не орныңды босат деп Ильястың алдына шарт қояды. Сол кезде небәрі 23 жасқа енді толған Ильяс өзінің жары Гүлшаттан ажырасудан бас тартып, тек директорлық орнын босатып қана қоймай, коммунистік партиядан өз еркімен шығып кетеді. Ал енді елестетіңіз, бұл 1936 жыл. Сталиндік репрессиялардың өршіп келе жатқан кезет. Осындай заманда халық жауының қызынан ажырасудан бас тартып, партиядан шығып кеткен Ильяс Омаров не деген батыл тұлға болған десеңізші.
1936 жылы жас Ильяс Омаров жергілікті фабрикалардың біріне қарапайым қызметке орналасады. Талантты адам қайда жіберсең де өз орнын табады демекші. Өте қысқа мерзім аясында жас экономист Омаров бұған дейін күнін әрең көріп жүрген фабриканы сол облыстағы ең үздік кәсіпорындар қатарына қосады. Нәтижесінде 1938 жылы шыншыл, қайсар, білімді Ильяс Омаров кеңестік бақылау комиссиясына жұмысқа шақырылады. Бұл мемлекеттік орган сол кездегі бюджеттік қаражаттың жұмсалуын бақылайтын мекеме. Бірақ НКВД Омаровтың кезінде партиядан шыққанын, халық жауының қызына үйленгенін ұмытпай, оның үстінен жасырынды іс қозғайды. Мүмкін түбінде оны да қамап, атып тастар ма еді, кім біледі. Алайда 1941 жылы соғыс басталып кетіп, Сталин мен коммунистік партия соғыста жеңіп шығу үшін білімді және кәсіпқой мамандарды жоғары қызметтерге тарта бастайды. Осындай саясаттың арқасында Омаров аман қалып қана қоймай, тіпті 1941 жылы Кеңестік Қазақ Республикасының сауда министрінің орынбасары, ал 1942 жылы сауда министрі болып тағайындалады. Ол кезде Ильяс 30-ға да толмаған жас жігіт еді. Сауда министрі деген сол кезде керемет лауазым еді. Оның қолында азық-түлік пен тұрмыстық тауарлардың барлығы шоғырланған. Бұл деген байғысы келген адамға табылмас мүмкіншілік еді. Ал Ильяс Омаров болса, барлық мүмкіншілігін елі мен жер үшін жұмсайды. Мысалы 1941-1945 жылдары Ильяс Омаровтың тікелей бұйрығымен Қаныш Сатпаев, Ғабит Мүсірепов секілді қазақтың бір туар азаматтарын ыстық тамақпен, азық-түлікпен қамтамасыз ету ұйымдастырылды. Алайда Ильяс Омаров тек қазаққа ғана көмектесті деуге болмайды. Сол кезде Ильяс Омаровтың тікелей бастамасымен дереу Ұзынағаш ауылына комиссия жіберіліп, ақсақалдың заңсыз түрде зейнетақыдан шектелгені айқындалып, оған сан жылдары бойы берілмеген зейнетақысы бір күнде-ақ беріліп, әрі қарай зейнетақысы тағайындалады. Міне осылай Омаров Ингушетияның бірінші президенті Руслан Аушевтің атасы Хасан Аушевті аштықтан сақтап қалған. 1944 жылы Ильяс Омаров қазақтың мәдениетіне басым бұрады. Ильяс Омаров Алматы қаласында бірінші республикалық айтыс ұйымдастырып, Әділ Қазы алқасының төрағасы ретінде Жамбылды шақырады. Конкурсқа қатысқан барлық ақындарға Омаровтың бұйрығымен азық-түлік таратылады. Осы айтысты ұйымдастырудың басты себебі сөніп бара жатқан айтыс өнерін қайта жандандырып, далада қалған айтыскер ақындардың материалдық жағдайын жақсарту еді. Әрине Мәскеуге мұндай қазақтың ұлтшыл азаматы ұнамады. Алайда соғыс жағдайында қазақ халқының қолдауына ие болу үшін Сталин Омаровқа тиіспеді. Бірақ соғыс аяқтала салысымен Қазақстанда алғашқылардың бірі болып жоғары қызметтен тура осы Ильяс Омаров шектетілді. 1945 жылдың тамыз айында бүкіл Қазақстанның сауда министрі болған Омаров Шығыс Қазақстан облысының бірінші хатшысы болып тағайындалып, орталық биліктен алыстатылады. Менің ойымша бұл ауыстырудың өзі Ильяс Омаровтың жақын арада тұтқындалып, құрдымға кетуіне дайындық болды десек те болады. Бірақ Ильяс Омаровтың бағы тағы аяқ астынан жанып шықты. Өйткені соғыстан кейінгі шаруашылықты қалпына келтіру үшін халықты, соның ішінде бірінші кезекте қазақ халқын жұмылдыру керек болды. Ал бұл іспен тек ораторлық қабілеті бар, елдің арасында үлкен беделге ие болған адам ғана жасай алар еді. Сондықтан Ильяс Омаровты идеологиялық қызметке тартады. 1948 жылы Омаров Қазақстан Коммунистік партиясының үгіт-насихат бойынша хатшысы, ал 1949 жылы идеология бойынша хатшысы болып тағайындалады. Бірақ осы қызметте де Ильяс Омаров өзінің ұлтшылдық позициясынан кетпеді. Мысалы, сонау Оралда ескерусіз қалған Дина Нұрпейісованы Алматыға алдырып, жеке үймен қамтамасыз етіп, Динаның керемет күйлерін нотаға түсіруді ұйымдастырады. Және де бүгін біз тамашалап жүрген Дина апамыздың видеолары да сол Омаровтың тікелей бастамасымен жасалған болатын. Жамбылдың да видеолары осы Омаровтың бұйрығымен жасалған. Сонымен қатар Маңғыстаудан атақты мұрын жырауды алдырып, одан Қырымның 40 батыры жырын жаздырып алдырады. 1940 жылдардың соңында қазақ интеллигенциясын қудалау қайта басталғанда, Ильяс Омаров дереу Мұхтар Әуезовке Мәскеуге дейін билет сатып алып, аэропортқа дейін өзінің қызметтік көлігімен апарып, кейін сол Мәскеуде Әуезовті жұмысқа орналастырады.
1949 жылы Ильяс Омаровтың тікелей қамқорлығымен Қажым Жұмалиевтің Исатай мен Махамбет туралы шынайы монографиясы жарық көреді. Және де тура сол 1949 жылы Қазақ СССР тарихы атты 2 томдық ғылыми еңбек дайындалып, осы кітапта арнайы шақырылған жас тарихшы Ермұхан Бекмаханов Кенесары мен Наурызбай туралы үлкен мәлімет келтіреді. Бұл деген сол кезде тарихи жаңалық еді. Өйткені осы кітаптарда Исатай мен Махамбет, Кенесары мен Наурызбай қазақ халқының тәуелсіздігі үшін күрестің лидерлері ретінде айқындалды. Әрине, Омаровтың осы әрекеттері Мәскеудің қытығына тиіп, Кремль оларды назарсыз қалдырмады. Ильяс Омаровты ЦК-ға шақырып, Исатай, Махамбет, Кенесары мен Наурызбай туралы мәліметтерді байқамай шығардың. Ал материалдар үшін толық жауапкершілікті Анна Панкратова мен Ермұхан Бекмахановтың мойнына ілесін. Немесе осы жағдай үшін толық өзің тікелей жауап бересің деп талақ қояды. Бірақ Ильяс Омаров ешқандай сатқындыққа бармай, Панкратова мен Бекмахановтың үстінен арыз жазудан үзілді-кесілді бас тартады. Нәтижесінде 1951 жылы Ильяс Омаров қазақтың ұлтшылы деген айыппен қызметінен босатылып сөгіс алады. Осыдан кейін Ильяс Омаровтың жағдайы күрт өзгереді. Ұлтшыл деп әшкерленген Омаровты ешқайда жұмысқа алмайды. Туыстары мен достары одан қаша бастайды. Сталин өлгеннен кейін Ильяс Омаровтың саяси карьерасы бірақ қайтадан басталады. Алғашында Қонаевтың ұсынысымен Ильяс Омаров 1953-1955 жылдары партия орталық комитетінің жанындағы жоғары партия мектебіне оқуға шақырылып, әрі қарай Солтүстік Қазақстан облысының бірінші хатшысы болып тағайындалады. Омаровтың тура осы кезде Солтүстік Қазақстанға жіберілуі де тегін емес еді. Тың игеру сылтаумен қазақ жеріне келген миллиондаған орыстар мен украиндықтарға жердің иесі кім екендігін көрсету керек болды. Сондықтан Қонаев Солтүстік Қазақстанға Омаровтың тағайындалуын Мәскеуден сұрап алды. Аздаған уақыт ішінде Ильяс Омаров өзі сияқты ұлтшыл Жұмабек Ташеновпен бірлесіп, қазақ жерінің иесі қазақ халқы ғана екенін көрсетіп береді де, жоспарланып отырған Солтүстік Қазақстанның Ресей құрамына енгізілуіне тосқауыл жасайды. Алайда Омаровтың мұндай әрекеттеріне ызаланған жергілікті орыс чиновниктері Мәскеуге мыңдаған арыз түсіріп, 1959 жылы Ильяс Омаров Алматыға ауыстырылып, сол кезде енді ғана құрылып жатқан Қазақфильм киностудиясының директоры болды. 1961 жылы Қазақ СССР-ның жоспарлау комитеті төрағасының бірінші орынбасарлығына ауыстырылады. Димаш ағамыз билікке келе салысымен 1967 жылы Ильяс Омаровты Қазақ СССР-ның мәдениет министрі қызметіне тағайындайды. Министр бола салысымен Ильяс Омаров қазақтың жағдайын жақсартуға ұмтылады. Мысалы, өзінің кабинетінде Лениннің суретін алып тастап, оның орнына халық жауы болып атылған Темірбек Жүргеновтың суретін іліп қояды. Омаровтың бұл әрекетіне таң қалған қызметкерлерге ол, егер бұл кісі болмаса, қазақтың мәдениеті де болмас еді деп түсіндіреді. Әрі қарай қазақ ұлтшылдары деп айыпталған тұлғаларға көмектесе бастайды. Мысалы, 10 баласы бар қазақ жазушысы Зейнел Ғаби Иманбаевқа арнайы жобамен даярланған 10 бөлмелік пәтер бергізеді. Ал Қасым Аманжолов пен Ғафу Қайырбековке пәтер беріп қана қоймай, оларды жұмысқа да орналастырады. Осыдан кейін Ильяс Омаров қазақ циркін ашып, оған маман даярлау мақсатында эстрадалық цирк училищесін ашады. Құрманғазы атындағы халық аспаптар оркестріне 1967 жылы Қазақ СССР-ның құрметті ұжымы атағын беріп, осы оркестрдің шетел гастрольдерінде ұйымдастырады. Мәдениет министрлігін басқарған жылдары Ильяс Омаров, Роза Рымбаева, Нағима Есқалиева секілді қазақтан шыққан жас таланттардың қалыптасуына да зор ықпал етті. Гүлдер ансамблін құрып, қазақтың ұлттық би дәстүрін жалғастырды. Қазақ жеріндегі ежелгі медреселерді қалпына келтіру жұмысын бастады. Қайрат футбол командасының бірнеше базаларын салдырып, осы спорттық ұжымның дамуына да үлкен үлес қосты. Қазақстанда болған әр шараны бірінші кезекте не қазақтың ұлттық биімен, не қазақтың күйімен бастауды қолға алады. Міне, әр қазағым жалғызым деп барлық ғұмырын туған елі мен жеріне ешкімнен қорықпай арнаған Ильяс Омаровтың тағдыры осылай аяқталды. Алайда біз Ильяс ағамыздың қазақтың нағыз батыры, жанашыры болғанын ешқашан ұмытпауымыз керек. Ал енді осы бейнеролигімді Ильяс Омаровтың әлі де өзектілігін жоғалтпаған сөздерімен аяқтағым кеп тұр.
Мен туған халқымның мәдениетін жанымдай жақсы көрген адаммын. Халық бар жерде мәдениет бар. Мәдениетті ұшқындататын, оны маздататын мәдениетке деген дұрыс көзқарас. Кейінгі кезде қатты ойланып жүргенім қазақтың ән, өлең мәдениеті болатын. Анау толып жатқан эпос, тарихи дастандарда қаншалықты ірі, оның ішінде қаһарман бейнелер кездеседі. Осының барлығы ән күйлердің жан тебірентер кейіпкері болмады дегенге сенбеймін. Осы тақырыпқа еңбек жазам деп ем, үлгермей кетіп барам. Жас келді, заман өзгерді демекші, осы тақырып әр уақыт есте сақталса, оны орындау келер ұрпақтың борышы. Ілияс Омаров.